Сенің қасыңа тұрсам болады ма? Неге? Менің арманым сендей красавчиктің қасында тұру. Сенің суретіңді өзімде сақтап қойсам болады ма? Не үшін? Әлемде періштелер бар екенін көрсету үшін. Кармане пятка и пятка, тоқта. Инабат, сенің мамаң тәтті шығаратын завод емес па? Неге? Неге ондай тәтті қызы туған? Білесің ба, сен Алматы қаласына ұқсайсың. Не үшін? Менің ең алғашқы махаббатым. Алматы, ең алғашқы махаббатым шығарған. Сен кофе сияқтысың бар ғой. А че, неге? Сен таңертең қалап тұрамын. Мамасита, эй, мамасита, на мне Катрина, Трина, как Мона Лиза, дива. Сен шоколад сияқтысың. Неге? Сен болмасаң, нервная боламын. Ты самый сладкий шоколад. Ты лишь моя, ты лишь моя. Ведь между Райка, Ау. сен Қазақстанның бюджеті сияқтысың. Не үшін? Мен сені жымқырғым келеді, түсінесің? Я сап, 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 зиро, сап, сап. Сен ше, сен? Сен кіндік сияқтысың. Неге? Барлығында барсың, бірақ керек емессің. Таста, кеттік, бәрін таста. Кеттік, бәрін таста. Родной, Ау. қалтаңа қарашы да. Іздеші Я нені? менің жүрегімді. Давай танцуй. Что смущает тебя? Давай танцуй. Это не стоит. Менің көзім соқыр болып бара жатыр, білесің ба не үшін? Не үшін? Сен сұлулығына шыдай алмай жатырмын. Жігіттер, жанып тұрған үміттер. Тут все изменит один день. Көтіңді көтер. Не сможет тебя удержать. Димаш, сен телефон сияқтысың. Неге? Сенсіз өмір сүре алмаймын. Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета черно-белая. Сен тұтқындалдың. Не үшін? Менің жүрегім ұрлап алған үшін. Передай привет кентам, кто там хотел, что там, как там, эй. У меня все нормально, у меня все нихуя, эй. Передай привет. Саған шынымен айтайыншы, көптен бері айта алмай жүрмін, прям ұялып жүрмін. Айтшы. Подписчиктерім бәрі көріп жүр былай ше, екеуміздің арамыздағы нәрсені ше. Бекс, Бекс. Иә? Қарызға 50 теңге бере тұршы. Сені көріп есім кетті, өмірімді өзгертті. Қыздар, жігіттеріңізді үйде ұстап отырыңыздар, себебі мен көшеге шықтым, қағып кетуім мүмкін.